Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Алматыда Түркияның тұңғыш президенті Мұстафа Кемал Ататүрікке ескерткіш қойылды. Еңселі мүсін Әл-Фараби даңғылы бойындағы қайраткердің аты берілген саябаққа орнатылды. Салтанатты шараға еліміздің мәдениет және ақпарат министрі Айда Балаева, қала әкімі Ерболат Досаев, Түркияның Қазақстандағы елшісі Мұстафа Капуджу және Түрксой халықаралық ұйымының бас хатшысы Сұлтан Раев қатысты. Екі ел арасындағы рухани байланысты білдіретін ескерткіш туралы тілші бейнематериалында. Қазақстан мен Түркияның арасын тек сауда-экономикалық қатынас қана емес, тамыры терең ортақ мәдени мұра да байланыстырады. Сондықтан мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Түркия Республикасының 100 жылдығына орай елімізде бірқатар игі бастаманың жүзеге асатынын айтқан еді. Мұстафа Кемал Ататүрікке Алматы төрінен ескерткіш қойылуы соның бір айғағы. Бауырлас Түркия елінің мерейтойына орай Астанада Анадолы көшесі, Шымкентте Түркия даңғылы мен саябағы және Алматыда Мұстафа Ататүріктің ескерткіші ашылатынын атап өткім келеді. Түркия біздің ежелден еншісі бір тамырлас туысымыз, сондай-ақ Қазақстанның ең жақын әрі сенімді стратегиялық серіктесі. Түркияның тұңғыш президенті реформатор Мұстафа Кемал Ататүрік ескерткішін мәдениет және ақпарат министрі Айда Балаева мен қала әкімі Ерболат Досаев ашты. Шараға еліміздің зиялы қауым өкілдері мен түрік диаспорасы да қатысты. Ататүрік есімі бауырлас түрік ұлтына ғана емес, түркітілдес елдер үшін етене жақын тұлға дейді министр. Мемлекет басшыларының арқасында осы күндері біздің елдер арасындағы қарым-қатынас жаңа деңгейге көтеріліп, қазіргі таңда барлық салаларда қарқын дамып келеді. Әсіресе бауырлас екі ел арасындағы ынтымақтастық алтын көпірі болған мәдени байланысымыз зор. Мұстафа Кемал Ататүрік Түркия Республикасын құрып 1923 жылда 1935 жылға дейін басқарған. Ол жүзеге асырған мәдени, саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалар заманауи қоғамның құрылуына үлкен үлес қосты дейді бауырлас елдің елшісі. Ататүрік 1933 жылында 1933 жылы Мұстафа Кемал Ататүрік түрік елдерінің тәуелсіздік алуына асыға күтетін және бірінші болып қолдау көрсетуге дайын екенін мәлімдеген. Бауырластық тамыры тереңде екенін осыдан көрінеді. Міне бүгін қазақ үкіметі Алматыда ғана емес, Астанадан бір көшеге атында берді. Еңселі ескерткіш үшін алғысымыз шексіз. Бұл Қазақстанның жалпы түрік елдерінің интеграциясына, мәдени интеграциясына, мәдени байланысын шыңдауға қосқан салымы, Қазақстан бұл инициаторында шул еменіше, Түрксойдың түзілуші шул Алматыда түзілген. Сондықтан біз үшін Алматы шары біздің Түрксойдың мекені болып өсірілді. Биіктігі 3 метрлік қоладан құйылған ескерткіштің авторы мүсінші Айдос Бүркітбаев пен Тимур Ермұхамбетов. Олар қайраткердің образы арқылы Түркия елінің алға басып дамып келе жатқанын көрсетіпті. Аршын Кемелжан, Айбен Нарымбаев, 24 кезет, Алматыдан.